Саламатсызбы. Батыс Европа елдерінің сыртқы саясаты 1945-1991 жылдар пәні бойынша дәріс тақырыбы. Испанияның 1945-1991 жылдар аралындағы сыртқы саясаты және саяси экономикалық дамуы. Тақырыптың негізгі сұрақтары силабуста көрсетілген. Назар аударыңыз. Дәрістің мақсаты. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі Испаниядағы саяси өзгерістер, әлеуметтік экономикалық даму туралы мағлұмат беру арқылы білім-білікті қалыптастыру. Испанияның ішкі және сыртқы саясаты туралы тарихи деректер арқылы студенттерін көздерін жеткізіп, дұрыс түсініктерін қалыптастыру. Испания туралы қысқаша мәлімет. Испания – Европаның оңтүстік батысында орналасқан мемлекет. Пиреней түбігінен көп бөлігін және жер орта теңізіндегі Балеар, Питиус аралдары мен Атлант мұхитындағы Канар аралдарын иеленеді. Жер көлемі 505,900 километр. Құрметті студенттер, осы слайдта Испанияның картасы және Испания мемлекетінің туы көрсетілген. Назар аударыңыз. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейін Испания фашистік диктатураны сақтап қалды. Франциско Франко диктатурасы қалған әлемнен бас тартты. Испания 1947 жылда мемлекет басшысының Франко постына өмір бойы сақтау шартымен корольдікпен жарияланды. Франциско Франко мемлекет басшысы, үкімет, қарулы күштердің бас қолбасшысы, фашистік фалангистік партияның ұлттық кеңесінің төрағасы болды. Құрметті студенттер, осы слайдта Франциско Франконың портреті көрсетілген. Назар аударыңыз. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейін Испания Франциско Франко фашистік диктатурасын сақтап қалды. Биліктің барлық толықтығы оның қолында болды. Испанияны фалангадан басқа барлық саяси партияларға тыйым салынды. Испания екінші дүниежүзілік соғыстан кейін сыртқы саясатта ақш жағында болды және суық соғыста белсенді қосылды. Сондықтан ақш Испаниядан санкцияларды алып тастау туралы мәселені көтерді. 1950 жылы бұл санкциялар алынып тасталды. 1953 жылы Испания мен ақш арасында әскери пакт жасалды. 1907-1910 жылдар Толедода әскери академияны оқыған Франциско Франко әр түрлі гарнизонда қызмет еткен Испан Мароккосында ұлттық азаттық қозғалысқа қарсы күреске қатысқан 1922 жылы бригадалық генерал 20-25 жылдары шетелдік легионды басқарған 26-31 жылдары Сарагостағы әскери академияны басшысы 32-34 жылдары Балеар аралында әскери губернатор 1934 жылы дивизиялық генерал Испан Мароккосындағы әскердің бас қолбасшысы, одан соң Испан әскерінде бас штабтың басшысы. 1934 жылы Астуриядағы шахтерлер көтерілісін басуда ұйымдастырушы болған Франциско Франко. Франкистік режим Испанияда 1936-1939 жылдарда қанға толғы азамат соғысы жылдарында орнаған еді. Франкиздің негізін салушы, орнатушы, дамытушы Франциско Франко. 1936 жылдың жазында Сеутта қаласында радиостанция эфирге бүкіл Испанияның үстінде ашық аспан деген сөйлемді берді. Бұл бүлікке шартты белгі болды. Олардың қосбасшысы генералы Франциско Франко бастаған көтерілісшілер үкімет соғысын жариялап, ел аумағын 1/3 бөлігін бақылауға алды. Испанияның астанасы мен солтүстігінде бүлікші басылды.
1939 жылғы дейін жалғасқан және Франко жеңісімен және диктатураны орнатумен аяқталған қанды азамат соғыс басталды. Франкистің ерешілігі. Фашистік қозғалысы Испанияда бір түрде болған жоқ. Франциско Франко екінші дүниежүзілік соғысқа қатысудан бас тартты. Франциско Франко билік кезінде Испания монархия болып қалды. 1945 жылы елде испандықтар хартиясы атты негізгі заң жарияланды. 1947 жылы Франко мемлекет басшысы қызметтен мұрагерлікке беру туралы заң жарияланды. Испанио Каудильосы деген атақты алды. 1940-50 жылдар әлемдік нарықтан сырт қалуы Испания экономикасын оқшаланушылық негізде болғанын айқындады. 1959 жылы Испания ашық экономика бағытына көшті. 1969 жылы Франко бірінші Хуан Карлос де Бурбонды дайындады. 1975 жылы Франконың өлімінен соң демократияландыру қозғалысы өріс алды. Бұл жолда бірінші Хуан Карлос елдегі жағдайды ырықтандыру, конституциялық монархия тұрақтандыру жолдарын жақтады. Автаркия өзін өзі басқару жағдайында болған Испания Европанда ең кедей мемлекеттерін бірі болды. Ел ішінде саяси апатия ұзақ сақталды. Испандықтар көпшілігі өзінің өзекті мәселелерін шешуге шоғырлана отырып, саясаттан алыс қалуға тырысты. Бірақ 1950 жылдары жағдай өзгерді. Испанияда ереуілдер жиіліп, заңсыз кәсіподықтар пайда болды. Каталония мен Басков еліндегі сепаратистер қызметі жанданды. Бұрын Франконы қолдаған шіркеу режимінің қарсыластарын орындауды ашық айыптады. Құрметті студенттер, осы картаға назар аударыңыз. Испан үкіметі 1960 жылға дейін қолданатын жабық экономикасы саясаты Испанияның Европаның басқа елдерінің артта қалуына ықпал етті. Жұмыссыздық, инфляция өсті. Германия, Франция және Швейцарияға иммигранттар ағыны артты. 1960 жылдары экономикалық саясат өзгерді. Ғылым мен техниканың жетістіктерін кеңінен қолдану басталды. Туристік желі кеңейді. Алынған пайда өндіріс саласына бағытталды. Нәтижесінде испан экономикалық кереметі болды. Өнеркәсіптің экономикалық өсу қарқыны бойынша Испания барлық капиталистік елдерді басып озды. Испанияның европалық экономикалық қағамдастыққа кіру туралы өтініші елде сақталған авторитарлық билік жүйесі салдарынан өзгеріссіз бас тартуды қарсы алды. Өзгерістер диктатор Франциско Франко өмірінен соңғы жылдары байқалды. 1970 жылы ол адмиралға үкімет басшысы лауазымына Луис Каррера Бланко жол берді. Бірақ бірнеше айдан кейін террористер басқа өлтірді. Нәтижесінде премьер-министр Карлос Ариас Наварро болды. 1936-39 жылдары азаматтық соғыс аяқталған сәттен бастап осы қызметтеге бірінші азаматтық тұлға болды. 1975 жылы Франциско Франко қайтыс болды. Содан кейін оның мұрагері бірінші Хуан Карлос болды. Франко өзінің тәрбиесімен айналысты. Ол бұрынғы саяси желіні жалғастырды деп үміттенеді, бірақ диктатор қателесіп Хуан Карлос саяси партиялардың қызметіне рұқсат берді және еркін сайлау жүйесі оралды. 1978 жылы конституция елді автономия мемлекеті деп жариялады және азаматтық және саяси бостандықтарға кепілдік берді.
1976 жылда референдумда саяси реформалар туралы заң бекітілді. 77 жылы 30 жылдан кейін алғаш рет демократиялық сайлау өтті. Адольф Суарес қайтадан үкіметті басқарды. 1970 жылдың қазанында сол оппозиция мен үкімет арасында Монкло-пакты жасалды. 1979 жылы сайлаудан кейін Испанияда демократияландыруға көшу аяқталды. 1981 жылы Адольф Суарес отставкаға кетті. Сол жылдан ақпан айында реакциялық күштер мемлекеттік төңкеріске әрекет жасады. Хуан Карлостың қатты позициясы бұл талпынысты тоқтатты. Құрметті студенттер, осы слайдта Адольф Суарестің бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Адольф Суарес құрған жаңа үкімет демократиялық реформа дайындады. Олар жалпы сайлау құқығы енгізілді, биліктің франкистік құрылымы жойылды, саяси плюрализм енгізілді, кортестер екі салат болды, депутаттар палатысы жалпы дауыс беру арқылы, ал сенат сайлаушыларын шектеулі тобы болып сайланды. 1976 жылы Испания консерватор Адольф Суарес басқарды, жоғарыда айтылды ол туралы. 70-ші жылы Испанияның экономикасы құлдырап кетті. 1982 жылы Социалистік жұмысшы партиясы табысқа жетіп, үкіметі Филиппе Гонсалес басқарды. 1962 жылы Баск елі және Бостандық Эта атты ұйымы құрылды. 1982 жылы НАТО әскери саяси одағына кірді. 1986 жылы Европа елдері одағына мүше болады. 1976 жылы Батыс Сахара өңірінің Мавритания және Марокко елдеріне қайтарады. Премьер-министр Луис Родригес Сапатеро Ирактағы әскер тобын елге қайтарып алды. Испания конституциясы бойынша автономия мемлекеті деп жарияланды. Үш облыс – Каталония, Басков елі және Галисия автономияны алды. Сондан кейін барлық 17 облыс автономияға ие болды. 1982 жылы Кортеске сайлау өтті. Филиппе Гонсалес жаңа үкімет құрды. Оның басқару жылдарында халықтың өмір сүру деңгейі көтерілді. 40 сағаттық жұмыс аптасы енгізілді. Сондай-ақ айлық ақы төленетін демалыс енгізілді. Зейнетақылар мен жәрдемақыларды ұлғайтылды. 82 жылы Испания НАТО-ға, ал 1986 жылы БЖ-ға кірді. ЭК, Аускидита, Аскатасуна басқалардың отан және бостандық Испаниядағы террорлық ұйым деген. 1959 жылы құрылған. Бастапқы кезінде идеология марксизм принциптерінде негізделген. Испанияда және Францияның оңтүстік батысында жұмыс істейді. Бірнеше жүз мүшесі бар. Басков елінде қоғамдық қолдау бар. Мүмкін Ирландиялық республикалық әскермен байланысы да бар. Кезінде Ливия, Ливан, Никарауга, Кубада қолданған. 1996 жылы Социалистік халық партиясы консерваторларға билік берді. Билік бұл елде НАТО операцияларына испандық континенттің қатысуына наразы болды деп қорқады. Сондықтан лаңкестік туралы шындықты жасырған испан қоғамының жария өтірікке реакциясы демократиялық өзгерістер қамтыстығын тағы бір демонстрациясына айналды. Үкімет сайлауда күйреуге ұшырады, ал жаңа премьер-министр Сапатеро әскерлерді Ирактан шығарады. Қазіргі кездегі Испанияның дамуы. 2004 жылы парламенттік сайлауда социалистер жеңіске жетті. Луис Родригес жаңа премьер-министр болып сайланды. 2014 жылы Испанияны көптеген оқыға болды. 2 маусымда король 1 Хуан Карлос өз ұлы Филипптен пайдасына тақтан бас тартты. Филипп 6-шы таққа 2014 жылы 19 маусымда отырды. Испанияның мемлекеттік құрылымы конституциялық монархия, мемлекеттік басшысы король, қазіргі кездегі Филипп 6-шы.
Испаниядан ен ірі қалалары 1 миллиондан асатын, бұл Мадрид 2 миллион астам адамы, Барселона 1 миллион астам адамы тұратын қалалар, Валенсияда 800 мыңдай адам тұратын қалалар. Экономикасы Испаниядан өнеркәсіптің көлемі жағынан испандар Батыс Европада бірінші орын алады, дүние жүзі бойынша 8-ші орын алады. 1992 жылы 11-ші ақпанда Қазақстан Республикасы және Испан Корольдігі арасында дипломатиялық қатынастар орнатылды. Құрметті студенттер, бүгінгі дәріс тақырыптың бекіту сұрақтары назар аударыңыз. Силабусты көрсетілген. Құрметті студенттер, бүгінгі дәріс тақырыбы бойынша ұсынылатын деректер мен ресурстар назар аударыңыз. Осымен бүгінгі дәріс аяқталды. Назарларыңызға көп-көп рахмет.